Кешеден бері Дюссельдорфтың ақпараттық желілерінде тыным жоқ. Әуе апатына ұшыраған жолаушылардың туған туыстарымен қайғыдан қабырғасы қайысқан қарапайым халықта жолаушылардың өлі тірісін сұрап жиі қоңырау шалуда. Қазір күллі Еуропа елдері қан жұтып отыр. Діттеген жеріне жете алмай көз жұмғандардың тізімі әзірге толық жарияланған жоқ. Бір анығы әуе кемесінің бортында Германия, Испания, Түркия азаматтары болған. Бұл Германия халқының қабырғасын қайыстырған қаралы сенбі болды. Күллі Еуропа қара жамылды. Қолда бар ақпарат бойынша ұшақ бортында 67 Германия азаматы болыпты. Оның 16-сы мектеп оқушылары. Олар тәжірибе алмасу курстарынан үйлеріне қайтып келе жатқан болатын. Жете алмады. Түні бойы мектеп ұжымы оқушылар қыршын болған сыныптастарын еске алды. Балаларын жоғалтқан барлық ата-аналарға шын жүректен көңіл айтамыз. Бұл біз үшін орны толмас қайғы болды. Біздің қаламыз үлкен емес, барлығымыз бір-бірімізді жақсы танимыз. Қаза болған балалар да көз алдымызда өскен еді. Қаралы рейсте Қазақстанда туылған неміс операсының әртісі Олег Брыжакта болған еді. 45 Испания азаматы да әуе апатында ажал құшты. Испанияның бұқаралық ақпарат құралдары бортта болған бір жолаушы сезгендей жүкті әйелін Барселонада қалдырып кеткен жарыса жазуды. Бұл үлкен қаза. Тергеу жүргізіліп, әуе апатының себебім анықталуы тиіс. Мен өз басым неміс әуе компанияларына сеніммен қарап, жиі қызметтеріне жүгінетін едім. Соңғы уақытта жиілеп кеткен қайғылы оқиғалардан кейін жақындарым үшін алаңдайтын болдым. Бұл апатты зерттеумен Германия, Франция мен Испания елдерінің ең тәжірибелі сарапшылары айналысатын болады. Альпы тауының шыңында не болғанын түсіну үшін халықаралық авиация комитеті мен опат болған ұшақты құрастырушы Аэробус компаниясы өз көмектерін ұсынып отыр. Германия канцлері Ангела Меркель өзінің ресми мәлімдемесінде апатқа қатысты әр нұсқа бүге шегесіне дейін тексерілетінін жеткізді. Airbus A320 ұшағының апаты 150 адамның өмірін жалмап бізді қатты күйзертті. Біз марқұмдардың жақындарын қолдау үшін барлық жағдайды жасайтын боламыз. Бірақ ең әуелі біз осы жан түршігерлік жағдайға не түрткі болғанын анықтауымыз тиіс. Ангела Меркель опат болған жерге арнайы барып құтқарушылардың жұмыстарымен таныспақ. Ал жолға жиналған Германияның бірқатар азаматтары бүгін діттеген жеріне жете алмай қалуы ықтимал. Себебі German Wings ұшқыштары Airbus A320 әуе кемесімен қандай да бір бағытта ашудан бас тартуда. Штутгарт, Кёльн, Берлин ұшқыштарды тақылеттес ниетте екендігін мәлімдеді. Арайлым Жақсылық қызы, Мәншік Мақсұт қызы, Шолпан Найманбаева, Милослав Лавриновский, Германия.